Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdahu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Amma ba'd. Bağırlar, bugün sizlerle birlikte İmam Salih ibn Fawzan, El Fawzan'ın hafizahullah akidatü tevhid, tevhid akidası adlı Akide babında yazılgan öte tüsnüktü er kelimet kitabın okuda jalgastıratın bolamız. Kelip toxtagan jerimiz 3-cü babtın 2-nji tarawy bolatyn. Al-faslu thani ash-shirku ta'rifuhu wa anwa'uhu. 2-nji tarawda şirk, şirktin anıqtamasy jäne onun türleri jayında aytylat. Barakallahu fikum. Aldıngı sabahta, yani 3-cü babtın 1-nji tarawında adamzat tarihinde орын алған ең алғашқы адасушылық, ең алғашқы ширк жайында сөз қозғаған болатынбыз. Баракаллаһу фикум. Енді бүгін ширктің не екендігі және оның түрлері жайында сөз қозғаймыз иншалла. Біріншісі айтады, әуелден тарифуху ширктің анықтамасы. Не екен? Айтады, аш-ширку хуа جعل شريك لله تعالى في ربوبيته وإلهيته. Şirk дегеніміз Аллах тағалаға Аллахтың раббылық және тәңірлік сипаттарында Аллахқа өзгені теңестіру, Аллахқа өзгені ұқсату, Аллахқа өзгені ортақ қылып теңдестіру, ортақ қылу. Осы şirk болып табылады. وَالْغَالِبُ الْإِشْرَاكُ فِي الْأُلُوهِيَّةِ. Бірақ адамдардың шектері көбінесе улухияда, яғни Аллаһтың тәңірлік ақыларында болады. بِأَنْ يَدْعُوَ مَعَ اللَّهِ غَيْرَهُ. Мәселен, Аллаһтан басқаға дұға қылумен. أَوْ يَصْرِفَ لَهُ شَيْئًا مِنْ أَنْوَاعِ الْعِبَادَةِ كَالذَّبْحِ وَالنَّذْرِ وَالْخَوْفِ وَالرَّجَاءِ وَالْمَحَبَّةِ. Немесе құрбандық шалу, нәзір беру, нәзір деген және сөз беру, бір нәрсені орындаймын деген сияқты сөз беру, құлшылықты түрде, яғни ғибадат түрінде сөз беру, уәл-хауф, қорқу, үміт ету, жақсы көру бабында, яғни жақсы көру сияқты құлшылықтың түрлерінің бірінде Аллаһтан басқаға сол құлшылықтың түрін арнау арқылы не қылады екен адам? Тәухид ал-илахия, немесе тәухид ал-улухияда Аллахқа серік қосқан болып табылады. Яғни адамдардың, оның ішінде мұсылмандардың жасайтын ширктері осы ширктің түрінен болып табылады. Уа ширку а'зому дзунуб. Ширк ең үлкен зұлымдық, ең үлкен күнә. Уа залика ли умур. Неліктен ширк ең үлкен күнә екен? Келесі себептер арқылы ол ең үлкен күнәға айналған дейді. Біріншісі айтады, لِأَنَّهُ تَشْبِيهٌ لِلْمَخْلُوقِ بِالْخَالِقِ فِي خَصَائِصِ الْإِلَهِيَّةِ. Өйткені, ширк дегеніміз жаратылысты, яғни жаратылғандарды жаратушыға ұқсату. Нәрседе тәңірлік сипаттарда, тәңірлік ақысында Аллах Тағаланың, Аллах Тағала жаратқан жаратылыстарды жаратушымен, яғни Аллахпен ұқсастырып қою, Аллахпен теңестіріп қою, сол жаратылыстарды, сол тәңірлік ақыда Аллахтың дәрежесіне көтеріп қою, бұл ширктің ең үлкен күнә болуына бірінші себеп екен. فَمَنْ أَشْرَكَ مَعَ اللَّهِ أَحَدًا فَقَدْ شَبَّهَهُ بِهِ. Сондықтан кімде кім Аллахқа серік қосатын болса, яғни Аллахтан өзгелерге құлшылық ететін болса, Аллахты жаратылыстарына ұқсатып қойды дейді. وَهَذَا أَعْظَمُ ظُلْمٍ. Сөзсіз бұл ең үлкен зұлымдық, залымдықтың ең ұлысы дейді. قَالَ تَعَالَى إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Аллах Тағала айтқандай, Луқман сүресінің 13-ші аятында арасында ширк ең үлкен зұлымдық, яғни ең үлкен күнә. Сондықтан осы жерде шейхтің хафизаһуллаһ айтып жатқан сөзіне дәлел ретінде Құраннан аят келтірсек те болады. Аллах Тағала Құранда тозаққа түскендердің сөзін айтады. Инна кунна лафи далалин мубин ид нусауикум бираббил аламин. Тозаққа түскен мүшриктер
өздері құлшылық еткен тәңірлерге қатысты былай дейді. Сөзсіз біз анық адасуда болған екенбіз, өйткені біз сендерді әлемдердің Раббысымен теңестіріп қойдық дейді. Яғни олар сол өздері құлшылық етіп жүрген жалған тәңірлерді ақиқат тәңірімен, яғни Аллахпен теңестіріп қойып, Аллахқа құлшылық етуге болатын сияқты, мыналарға да құлшылық ете берсе болады деген тұжырым арқылы олар şirk жасады. Теңестіру арқылы не қылды? Şirkке түсті. Аллахқа серік қосуға барды. Баракалафикум. Сондықтан şirk ол ең үлкен күнә болуы себебі Аллахты жаратылыстарына ұқсатып қою, немесе Аллахтың жаратқан жаратылыстарын, құлдарын Аллахтың дәрежесіне көтеріп қою, Аллахпен теңестіру болғаны себепті ең үлкен күнәға айналған екен. Бұл бірінші себебі. Сосын айтады, وَالظُّلْمُ هُوَ وَضْءُ الشَّيْءِ فِي غَيْرِ مَوْضِعِهِ. Аллах Тағала Құранда не деді? Ширк ең үлкен зұлымдық деді. Енді айтады, зұлымдық дегеніміз не? Зұлымдық дегеніміз бір нәрсені өзінің орнынан басқа бір жерге апарып қою. فَمَنْ عَبَدَ غَيْرَ اللَّهِ فَقَدْ وَضَعَ الْعِبَادَةَ فِي غَيْرِ مَوْضِعِهَا. Сондықтан кім Аллахтан өзгеге құлшылық еткен болса, онда құлшылық деген нәрсені өзінен басқа бір тиесілі орнынан басқа бір жерге барып қойды дейді. Яғни тиесілі жасалуы керек болған орнынан басқа бір жерге барып қойды, басқа бір нәрсеге құлшылық етіп, басқа нәрсеге арнады дейді. Бұл зұлым сөзсіз. وَصَرْفُهَا لِغَيْرِ مُسْتَحِقِّهَا. Және тиесілі құлшылыққа лайықты болған Аллахтан басқа нәрселерге барып қою бұл зұлымдық. وَذَلِكَ عَظُمُ الظُّلْمُ. Зұлымдық болғанда да ең үлкен зұлымдық дейді. Екіншіден, ширк не үшін үлкен күнәға айналды айтады. أَنَّ اللَّهَ أَخْبَرَ أَنَّهُ لَا يَغْفِرُهُ لِمَنْ لَمْ يَتُوبْ مِنْهُ. Екіншіден, Аллах Тағала Құранда бірнеше аяттарында ширк жасаған адамды кешірмейтіндігін айтқан. قَالَ تَعَالَى. Аллах Тағала Nisa сүресінің 48-ші және 116-ші аяттарында былай дейді. إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاء. Расында Аллах Тағала оған серік қосқан адамды кешірмейді, бірақ шерктен басқа, яғни серік қосудан басқа, немесе төмен күнәні қалаған құлына кешіреді. Баракалла фикум. Аллах Тағала шеркті кешірмейді, бірақ шерктен төмен болған күнә, адам өлтіру болсын, зина жасау болсын, арақ ішу болсын, шошқаның етін жеу, рибамен айналысу сияқты күнәларды Аллах Тағала бәріне кешіріп жіберемін деп жатқан жоқ та. Қараңыздар, кімге қаласа соған кешіреді. Сондықтан күнәні Аллах кешірді екен деп Аллахтың мейіріміне сүйеніп қалып, кешірімінен үміт етіп қалып тозаққа кіріп кетіп жүрмек, бауырлар, Аллах сақтасын. Аллах Тағала қалаған құлыма кешіремін деп жатыр. Ал сіз сол Аллах Тағала қалаған құлдардың қатарынан боласыз ба, болмайсыз ба, оны бір Аллах қана біледі. Сондықтан белгісіз нәрседен үміт етудің, немесе белгісіз нәрсеге сүйеніп қалудың қажеті жоқ. Бәлкі сахабалар радиаллаһу анхум қорыққан сияқты кіші күнәлардан да қатты қорқуымыз қажет. Сахабалар радиаллаһу анхум табиндерді көріп не деді? Сендер күнәні мұрындарыңа шыбын тұрған сияқты көресіңдер, шыбын қонған сияқты көресіңдер, ұшырып жереміз деп ойлайсыңдар дейді. Қолдарыңмен былай жасасаңдар ұшып кететін сияқты болып көрінеді дейді. Бірақ біз бұл күнәларды төбемізге тастар жауып кететіндей, тау қозғалып кететіндей қорқатын едік дейді. Баракалла фикум. Үшіншіден, ширк не үшін ең үлкен күнәға айналды айтады. Анналлаха ахбара аннаху харрамал жанната алал мушрик ва аннаху халидун мухалладун фи нари жаһаннам. Аллах Тағала ширк жасаған адамды мүшрикті, яғни мәңгілік тозаққа салатынын, әр оған жәннатты харам еткенін Құранда айтты дейді. Майда сүресінің 72-ші аятында Аллах Тағала айтады: "Иннаху май юшрик биллахи фақад харрамаллаху алейхил жанната ва мауахун нар". وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ. Расында кім Аллахқа серік қосқан болса, Аллах Тағала оған жәннатты харам етеді, яғни мүлде оның жәннатқа кіруіне рұқсат бермейді. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ. Және залымдарға ешбір жәрдемші болмайды дейді. Төртіншіден, أَنَّ الشِّرْكَ يُحْبِطُ جَمِيعَ الْأَعْمَالِ.
Şirk bükül amallardı joyat. Barakallahu fikum. Jogarda yani Allah Taala müşriklerge, kapırlarga jannatta haram etken jayında hadisi de aytıp ketsek bolat. Paygamber sallallahu alayhi ve sellem hadislerin birinde ne dedi? Jannatqa tek nafsun mu'mina. La tadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. Jannatqa tek mümin bolgan, bir kudayşıl bolgan, şınayı musulman gana bolgan adam kiret dep Paygamber sallallahu alayhi ve sellem hadislerinin birinde osındai manada söz aytkan eken. Сосын айтады, төртіншіден ширктің ең үлкен күнәға айналу себебі әннә ширка юхбиту джами аль амал. Ширк бүкіл амалдарды жойып жібереді. Шаң тозаңға айналдырады. 70 жыл құлшылық қылыңыз, 80 жыл ғибадат етіңіз, бірақ Аллаһқа бір күн немесе бір ғибадатта серік қосатын болсаңыз, сол жасаған ғибадаттарыңыздың, құлшылықтарыңыздың, қаншама қиналуларыңыздың барлығы босқа кетеді. Шаң тозаңға айналады, Аллаһ сақтасын. Qala ta'ala Allah Taala aytqanday walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. An'am suresining 88-chi ayatini aytadi. Paygamberlar erkler jayında Allah Taala aytıp kelip aytadı sonunda eger oslarning birewi Allahqa serik qosqanda edi onda olardan amaldari shang tozan bolup joyilip keter edi deydi. Wa qala ta'ala basqa bir ayatta Allah Taala aytadı وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Саған және сенің алдыңғы адамдарға вахий етілді. Сенен алдыңғы пайғамбарларға вахий етілді. Не нәрсе? Егер сен Аллаһқа серік қоссаң, онда амалдарың босқа зая кетеді. Шаң тозаңға айналады. Жоқ болып нөлге айналады. Wala takunanna min al-khasirin ol gana emes jane sen qasiret çekkenlerden ülken ziyanğa uşrağandardan bolasın qiyamettin kuni dep olarga vahiy etildi deyt. Zumar suresining 65-ci ayatı. Eger bul sözler osunday qorqınışta vadeler paygambarlar jayında Allah'tın eñ süyikti quldarı bolğan elçiler jayında aytılıp jatsa onda bizler jayında ne deuge bolat? Qarapayım adamlar jayında қандай сөз айтса болады екен. Сол үшін бауырлар, Аллах Тағала пайғамбарларын ескертіп, уәде беріп айтып отыр. Кімде-кім серік қосса, олардың амалы жойылып, оның амалдары жойылып кетеді деп. Ендеше біз Аллаһқа пайғамбарлардан, елшілерден сүйікті емеспіз. Елшілерден азиз, яғни құрметті емеспіз. Сол нәрсені ойланайық. Қанша жерден молда бол, қанша жерден имам бол, қанша жерден ғалым бол, қанша жерден тақва бол, Аллаһтың алдында бір пайғамбардан дәрежесі ең төмен болған пайғамбардан артық емессің. Абу Бакрдың өзі пайғамбарлардан кейінгі ең абзал адам. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Бакрдың иманын бір таразыға қойса, Абу Бакрдан кейінгі келетін бүкіл үмбеттің мұсылмандардың иманын екінші таразыға қойса, таразының екінші табақшасына салса, онда Абу Бакрдың иманы олардың иманын басып кетеді деген. Сол иман иесі болған Абу Бакр пайғамбарлардан дәрежесі төмен. Баракаллаһу фикум. Ал біз кімбіз бауырлар? Біз ешкім емеспіз. Сондықтан осы нәрсеге мән берейік. Бесінші дәлелі: "Әннәл мүшрика халалу дәми вәл мәл". Ширктің ең үлкен күнәға айналуының бір себебі мүшриктің қаны мен малы адал. Яғни оны әрбір адам алдалық ете алмайды. Өткен пайғамбар саллаллаһу алейхи кезінде болсын, сахабалардың, халифалардың кезінде ешбір адам мүшрікті немесе кәпірді барып өздігімен өлтірген емес, тек патшаның бұйрығымен, патшаның әмірімен жүзеге асырылатын нәрсе. Яғни бұл, яғни біреудің қанын, малын адал ету шариғи сот арқылы немесе патшалардың шешімі арқылы жасалатын істер. Баракаллаһу фикум. Оған жеке бір адамдардың жасайтын самасуттары немесе радикалды көзқарастары араласудың ешбір ақысы жоқ. Баракаллаһу фикум. Аллаһ Тағала айтады, Тауба сүресінің 5-ші аятында: "Фақтулул мушрикина хайсу важадтумухум ва хузухум вахсурухум ва қудурахум кулла марсад". Қайда кездестірсеңдер де мушриктерді өлтіріңдер. Оларды қысыңдар, олардың мал мүліктерін алыңдар
және оларға кедергі жасаңдар деп Аллах тағала тәубе сүресінің 5-ші аятында айтады. Вақалан Набию саллаллаһу алейхи салам умиту ан уқатила ан-наса хатта якулу ла илаха илляллах. Мен адамдар мен олар ла илаха илляллах деп айтқанға дейін күресуге бұйырылдым деді. فإذا قالوها يجر ولا لا إله إلا الله تعالى موسى عصم مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها من نوزيرن قاندارن مالدارن جاني جاندارن ساختاغن أرلارن أبرويلارن ساختاغن بولات ديد إلا بحقها تيك إسلامن أقس من غنى يعني لا إله إلا الله تعالى أقس من غنى ولاردن مالدار قاندار أبرويلار أدالت ديد بارك الله فيكم. Алтыншыдан айтады, әнна ширка акбарул кабаир. Ширк ең үлкен күнәлардың бірі болып табылады. Ең үлкен күнә. Қала саллаллаһу алейхи салам, пайғамбарымыз айтқандай, әлә унабиукум би акбарил кабаир. Пайғамбарымыз сахабаларға айтады, сендерге ең үлкен күнәлар жайында айтып берейін бе дейді. Адамды құрдымға кетіретін ең үлкен күнәлар жайында айтып берейін бе дейді. Құлна бәлә я расулаллаһ, сол кезде сахабалар әлбетте уа Аллаһтың елшісі дейді. Сол кезде пайғамбар саса айтады, ең бірінші үлкен күнә ол әл ишраку биллә дейді, Аллаһқа ширк қосу дейді. Уа уқуқул валидайн, және әке шешеге қарсы келу дейді. Әл хадис, сосын хадисті айтады. Бұхари муслимде келген хадис. Баракаллаһу фикум. قال العلامة ابن القيم رحمه الله ابن القيم رحمه الله تعالى أخبر سبحانه أن القصد بالخلق والأمر أن يعرف بأسمائه وصفاته الله تعالى قرآن دنيا دا ألا له الخلق والأمر جرتو دا أمر تودي الله قتي سلديت ابن القيم رحمه الله وصايا تسندر ويتادا الله تعالى الخلق جرتو والأمر يعني أمر يتو سوزنده من نرسينا مقصد قلديت ән юрафа би асмаихи ва сифатихи, Аллах тағала есім сипаттары арқылы танылуды қалады. Ва юбада вахдаху ла юшраку бихи, және өзі ғана құлшылық етілуді, оған ешкімді және еш нәрсені серік қосылмауды қалады дейді. Ва якума ан-насу бил қист, және адамдар әділдік жасауды Аллах тағала қалады, сол нәрсеге бұйырды дейді. Ва хуа ал-адлу, қист дегеніміз не? Әділдік. Аллази қамат бихи самават ва ал-ард, және сол әділдікпен Аллах тағала аспандар мен жерді тұрғызды деді. Кама қала тағала, лақады арсална русулана біл байзинат, біз елшілерімізді анық дәлелдермен жібердік. Ва анзална маахумул китаба вал мизан, және олармен бірге кітапты және мизанды, кітапты түсіндіру үшін нәрсені таразыны жібердік деді. Лиякума ан-насу бил қист, не үшін? Адамдар әділдіктің үстінде болулары үшін деді. Бұл хадид сүресінің 25-ші аят. Баракаллаһу фикум. Фаахбара субханаху аннаху арсала русула ва анзала кутуба лиякума ан-насу бил қист. Аллах тағала осы аятта адамдарға елшілерді жібергендігі, кітаптарды түсіргендігі не себепті екендігін айтты деді. Ол не екен? Адамдар әділдіктің үстінде болулары үшін. Ва хуа ал-адлу, ол әділдік. Ва мин азамил қисти ат-таухид, ал әділдіктің ең жоғарғысы оласы ол таухид екен. Бір құдайшылық, яғни Аллаһқа ғана құлшылық ету екен. Ва хуа расул адли ва қуамуху. Таухид ол әділдіктің ең бастысы және тірегі болып табылады дейді. Ва инна ширка зулмун, ал ширк болса ол зұлымдық. Ширк зұлымдық, ал таухид ол әділдік екен. Ширк ең үлкен зұлымдық болса, таухид ең үлкен әділдік екен. Үйкені әділдік дегеніміз не? Бір нәрсені тиесілі ақылы орынға көтеру, қою. Ал сіз Аллаһқа ғана құлшылық етсеңіз, сіз ең лайықты болған нәрсені ең лайықтыға арнап жатсыз. Яғни таухидті, яғни құлшылықты ең лайықтыға, яғни Аллаһқа арнап жатсыз. Баракаллаһу фикум. Сондықтан ол әділдіктің ең ұлысы, әділдіктің әділдігі болып табылады екен. Аллах тағала не деді? Айта, инна ширка ля зулмун азим, расында ширк ең үлкен зұлымдық деді. Сосын сөзін жалғастырып айтады, фаширку азламу зулм, ширк зұлымдықтың зұлымдығы дейді. Ва таухиду адалул адл, таухид әділдіктің әділдігі дейді. Фамакана ашадда мунафатан ли хазал мақсуд фахуа акбарул кабаир, сондықтан осы мақсатқа қарсы келген нәрсенің барлығы ең үлкен күнәларға айналады.
İlâ en kâl, sözünü cevap etti dedi. Felemme kâne şirku münafiyen bizzâti lihâzel maksûd. Şirk olsa maksatka, yani adillik ki tübügeyle karama karşı bolgandıktan kâne akbaral kebair alel itlaq yin ülken kuna gaynalt dedi. Ve harramallahu el cennete ala kulli müşrikin, yani Allah Teala her bir müşrikke cennette haram etti. وَبَحَ دَمَهُ وَمَالَهُ وَأَهْلَهُ لِأَهْلِ التَّوْحِدِ yani tevhid yerlerini, müşriklerin kanların, malların, yani ar abroyların adal etip verdi. وَنْ يَتَّخِذُوهُمْ عَب۪يدًا لَهُمْ لَمَّا تَرَقُوا الْقِيَامَ بِعُبُودِيَّتِ Karanızlar kerimet payda, kerimet söz aytıp jatır. Sol müşrikler Allah'a kulçuluk kılууда tastap koygan sebepleri, Allah'a kul boludan bas tartkandar sebepti, Müslümanlarga kul ritinde kizmet etuvdi Allah Taala adal etip koydu dedi. Müşrikler Müslüman bolup Allah Taala'ga erikti küyde kulçuluk etuvden bas tartkan kezde Allah Taala ne istedi? Müslümanlardın kolunda kul bolup jürüülerin Allah Taala adal etip koydu. Sonduktan yani soğustan kalgan müşriklerdin kafirlerdin adamları, yani kulduqqa tüsken adamlar ne qılat? Müslümanlardın kollarında kul bolup jüret. Qaşan olar iman keltirse, kulduqtan bosatılsa bolat. Barakallahu fikum. Al oğa deyin olar müslümanlardın kolları, yani kizmetçileri, küngdere bolat. Ne sebepti? Ütken olar öz yeriklerimen kul boludan bas tartı. Yani Allah'tın kulu boludan bas tartı, sütüp yeriksiz küyde mäjbirli türde olar Müslümanların kol astındaki kizmetçilerge aynaldı. Allahu akbar. Sosun aytadı. Ve abe Allahu subhanahu an yakbala li müşrikin amala. Allah Taala müşriktin amalın kabul etuden bas tarttı dedi. Au yakbala fihi şafa'a. Yani müşrikke katıstı şapağat etudi de Allah Taala kabul etmedi. Yani Allah Taala Müslümanların amallarını kabul etti. Немесе амал жасамай өткен мусулмандарга Аллах Таала шапагат кылууга рұқсат берет. Пайгамбарлар шапагат кылады, періштелер шапагат кылады, салихалы кулдар шапагат кылады. Соңында еш кимнің шапагат калмаган кезде Аллах Таала өз мейірімі арқылы күнәһар мусулмандарды тозақтан шығарады. Бірақ мүшрикке қатысты не оның амалы қабыл етілмейді. Алалиллахи динул халис деді. Арасында Аллахтың алдындағы дін ол шынайы Аллах үшін арналған ықыласты дін деді. Басқа бір аятта Аллах Тағала не деді? Ва ма йабтаги ғайрал ислами динан фала юқбала мин ва хуа фил ахирати минал хасирин. Кімде кім исламнан басқа бір дінді қаласа, ол одан қабыл етілмейді және ахиретте зиян шеккендердің қатарынан болады деді. Яғни исламнан басқа дін қабыл етілмейді. Мүшриктің жасап жатқан ғибадаттары, амалдары Аллахтың алдында қабыл емес. Ол 70 жыл сол нәрсені жасаса да, 80 жыл сол нәрсені істеп өтсе де. Аллах сақтасын. Сол үшін Аллах Тағала не деді? Ескертіп айтады, қараңыздар. Таухидтің үстінде құрылмаған амалдың соңы қасірет болатынын Аллах Тағала айтады. Амилатун насиба тасла нарын хами. Ғошия сүресінің аяттарында Аллах Тағала не деді? Олар қиналып сондай шаршап шалдығып Аллаһқа құлшылық етеді, бірақ Аллаһ пен басқаға да құлшылық етеді, Аллаһқа серік қосады, сондықтан олар түбінде не қылады? Тасланарын хамия, сондай қайнап тұрған қызуы, сондай қатты ыстық тозаққа тасталады деп жатыр. Аллаһ сақтасын. Аллаһқа серік қосудың қатері өте орасан, бауырлар. Яғни мүшріктің амалы қабыл етілмейді екен. Енді амал қабыл етілмесе, мүмкін біреу шапағат қылып, ол үшін кешірім, мейірім сұраса болатын шығар десе, мүшрик үшін шапағат та жүрмейді. Тек бір ғана шапағат рұқсат етілген, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның көкесіне жасалған шапағат. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам не деді? Егер мен Аллаһқа көкем үшін шапағат қылмағанымда, онда тозақтың түбінде болады. Сол үшін пайғамбар сасамның шапағат себепті Абу Толиб исламға, мұсылмандарға көрсеткен жәрдемі себепті, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламды құрайыштықтардан, мүшіктерден қорғағаны себепті Аллах Тағала рұқсат береді. Рұқсат бергенде де Аллах Тағаланың уәдесі хақ,
Жәннатқа мүшрік адам, кәпір адам кірмейді еш уақытта. Сол үшін Абу Толиб сондай қызмет қылған пайғамбар сасамды өмірдің соңына дейін қорғап өткен пайғамбар сасамның ең сүйікті адамы, пайғамбар сасамның ең жақын адамы Абу Толиб жәннатқа кірмейді еш уақытта. Пайғамбар сасам айтқандай, оған екі сандали, яғни екі аяқ киім кигізіледі аяғына. Оттан болған екі сандалиден оның миы қайнайды. Сондай жеңіл азап беріледі. Бұл тозақтың ең азабы делінеді. Енді ойлаңыздар, тозақтың ең қатты азабы қандай екен, тозақтың орташа азабы қандай екен, тозақтың басқа азаптары қандай екен ойлап көріңіз. Тозақтың ең жеңіл азабы сол Абу Толибке берілді. Пайғамбар сасам шапағат себепті. Басқа кәпірлерге шапағат жүрмейді. Баракаллаху фикум. Ау йастаджиба лаху фил ахирати дауа. Және Аллах Тағала мүшриктің қияметте дұғасын қабыл етпейді деді. Баракаллаху фикум. Дұғасы қабыл етілмейді мүшриктің ахиретте. Сол үшін Аллах Тағала не дейді? Мүмін сүресінде сол кәпірлердің тозаққа түскен мүшриктердің, мұнафиқтардың сөздерін келтіріп айтады. Мүмін сүресінде олар былай деп жалынады екен қияметте Аллах Тағалаға. Қалу Раббана ғалабат алейна шиқватуна وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ. Rabbimiz, біздің бақытсыздығымыз бізден басым түсіп, біз адасқандардың қатарына кірдік, адасқандардан болдық. رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْهَا فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ. Rabbimiz бізді тозақтан құтқар, тозақтан шығар. Егер біз қайтып осы халге түсетін болсақ, қайтып саған серік қосатын болсақ, қайтып саған күпір келтіретін болсақ, расында біз шектен шыққан қауым екенбіз дейді. Біз залым екенбіз дейді. Сол кезде Аллах Тағала олардың дұғаларын қабыл етпейді. Оларға тіпті сөйлемеңдер деп айтады. Аяттың жалғасында не дейді? Қалақсау фиха уала тукаллимун. Сөйлемеңдер, қор болған күйде қалыңдар, маған тіл қатпаңдар дейді. Аллах Тағала оларды тыңдағысы да келмейді. Оларға қарамайды да, оларға назар да аудармайды. Оларды кешірмейді де, меріміне де бөлемейді. Аллах Тағала тозаққа түсуден барша мұсылмандарды сақтасын. Ау яқбала фи лаху фиха раджаун. Немесе ешбір үміті жоқ кәпірлердің қияметте. Фа иннал мушрика аджхалул джахилина биллах. Өйткені мүшрик Аллах Тағала жайында ең адам, надан адам дейді. Ең білімсіз адам дейді. Ең білімсіз адам ол мүшрик екен. Аллахқа серік қосушы мүшрик және кәпір екен. Хайту жа'аля ләху мин халқи ниддан. Неге ол надандардың наданына айналды? Өйткені ол Аллах Тағалаға жаратылыстарынан біреуді алып келіп теңестіріп қойды. Ва залика ғаятул жахли бихи. Сөзсіз ұлы болған Аллах Тағалаға өзінің жаратқан құлдарын, жаратылыстарын теңестіріп қойу, бұл ақымақтықтың ақымақтығы, надандықтың надандығы болмағанда не енді дейді. Кама аннаху ғаяту зулми минху. Және бұл зұлымдықтың шегі дейді. Ва ин кана аль-мушрику фил вақи лам язлим раббаху ва иннама залама нафсаху. Негізі мүшрик Раббысына ешбір зұлымдық қылып жатқан жоқ. Кім Аллаһқа зиян бере алады? Сіз Аллаһқа құлшылық етпей қойсаңыз, Аллаһтың мүлкінен еш нәрсе кем кетпейді. Сіз тақва болып, Аллаһтың дініне шақыратын ең үлкен ғалымдардан болсаңыз да, Аллаһтың мүлкінде еш нәрсе қосылып кетпейді. Еш нәрсе артып байып кетпейді Аллах Тағаланың мүлкінде. Аллах Тағаланың мүлкі кемімейді және азаймайды, яғни артпайды. Аллах Тағаланың мүлкі сіздің құлшылығыңыз себепті артып кетпейді және сіздің бас тартуыңыз себепті кеміп те кетпейді. Аллах Тағала бай, ғаниюн хамид. Сол үшін Муса қауымына не деді? Ин такфуру антум ва ман фил арди джамиа фа инналлаха ла ғаниюн хамид. Сендер және сендерден кейінгі бүкіл жер бетіндегі адамдар Аллаһқа кәпір болып кетсе де, Аллаһқа иман келтіруден бас тартып, Аллаһқа серік қосып кетсе де, Аллаһ Тағала мақтаулы өте бай деді. Ал адамдар антумул фуқара деді Аллаһ Тағала. Сендер кедейсіңдер, Аллаһқа шын мұқтажсыңдар деді. Ал Аллаһ Тағала мұқтажсыз бай. Баракаллаху фикум. Өте бай. Ибн Қойымның рахимахулла осы жерден сөзі аяқталды. Ибн Қойымның бұл сөзі
Al-Jawabul Kafi'de keltirilgen, yani Ad-Dawa Dawa, Avru jani onun iyimi attı keremet kitabında keltirilgen sözü. Barakallahu fikum. Jetinciden aytadı, şirk ne üçin en ülken kınalardın birine aynaldı. Anna şirka tanakkusun ve aybun nazzaha Rabbu subhanahu nafsahu anhuma. Şirk jasau arkalı Allah Ta'ala'nı kemsitedi eken kullar. Allah Ta'ala'nı ayıptaydı eken. Al Allah Ta'ala bolsa özünü özün barlık кемчиликтен және айыптардан пак деген. Фаман ашрака билла фақат асбата лиллахи ма назаха нафсаху анху. Сондықтан кімде кім Аллаһқа серік қосса, Аллаһ Тағала өзін пак деген нәрсені Аллаһ Тағалаға тиесілі еткен болады дейді. Ва хаза гаятул мухаддати лиллахи тааля ва гаятул муанадати вал мушаққати лиллах. Сөзсіз бұл Аллаһ Тағалаға қарсы келудің шегі, Аллаһ Тағалаға қарсылық танытудың ең үлкен шегі және Аллаһ Тағаладан бөлініп кетудің, елшінің жолынан басқа жолмен жүріп кетудің шегі ең үлкен көрінісі осы деді. Баракалла фикум. Яғни Аллаһ Тағала өзін пактеп жатқан нәрсені Аллаһ Тағалаға тиесілі ету бұл ең үлкен зұлымдық, бауырлар. Енді ширктің не үшін ең үлкен күнәға айналған себептерін айтып болғаннан кейін Шейх Хафизахулла Anva'u şirk, şirkin türleri jayında söz qozğaydı. Aş-şirku nawa'an, şirk iki türlü boladı. Annaul awwal şirkun akbar yukhricu minel millah ve yukhalladu sahibuhu finnar iza mata ve lam yatub minhu. Ülken şirk eken. Şirkin birinci türü ol ülken şirk eken. Ülken şirk degenimiz adamda dinden çıxaratın amal. Және ширк жасап атқа өткен адам егер сол ширкінен, яғни Аллаһқа серік қосуынан тәубе етпей өтіп кететін болса, ол тозақтан мәңгі қалады. Еш уақытта шықпайды, жәннатқа мүлде кірмейді. Ол ширк дегеніміз не екен? Уа хуа сарфу шайин мин анваил ибадати ли гайриллах. Кадуаи гайриллах ва тақарруб биз ва тақарруб биз-забаихи ва нузур ли гайриллах мин аль-кубури валь-джинни ваш-шайатин. والخوف من الموت او الجن او الشياطين ان يضره او يمرضه ورجاء غير الله فيما لا يقدر عليه الا الله من قضاء الحاجات وتفريج الكروبات айтады, яғни ширк дегеніміз Аллаһ субханаһу ва тааляға тиесілі, Аллаһқа ғана арналу керек болған құлшылықты Аллаһтан өзгеге арнау деді. Мейлі ол Аллаһтан өзгеге құлшылық ету болсын, дұға қылу болсын, немесе құрбандықтар шалу болсын, жындарға, адамдарға, шайтандарға, қабір иелеріне, әулиелерге, кесенелерге арнап құрбандықтар шалу болсын, нәзір беру болсын, немесе өлілерден қорқу болсын, жындардан, шайтандардан қорқу, осының барлығы олар қандай да бір зиян береді, немесе қандай да бір ауруға шалдықтырып қояды. Сол нәрсеге құдіретті деп олардан қорқу, бұл Аллаһқа серік қосу болып табылады екен. Дәл сол сияқты Аллаһ Тағаланың ғана шамасы құдіреті жететін нәрсені Аллаһ Тағаладан басқа нәрседен үміт ету, бұл да ширкке кіреді. Баракаллаһу фикум. Яғни Аллаһтан басқа Аллаһтан басқалар қайғыларды кетіреді, мұңдарды сейілдеді, немесе қиыншылықтарды жеңілдетеді деп сену, бұл да ширкке жатады екен, Аллаһ сақтасын. Сосын айтады: мимма юмарасул ан хаулал адриха алмабни аля кубурил аулия ва салихин. Яғни ширктердің бір көрінісі қазір сол кесенелер мен қабірлердің айналасында болып жатқан мұсылмандардың, өздерін мұсылман санайтын кейбір адамдардың істерін осы бапқа жатқызуға болады. Өйткені олар не қылады? Сол қабір иелеріне, кесенеде жатқандарға құлшылық қылу, яғни дұға қылу арқылы Аллаһқа серік қосады. Ал дұға ол ғибадаттың ең ұлысы. Пайғамбарымыз хадисте не деді? Ад-дуа хуал ибада. Дұға ол ғибадат деді. Сондай ақ аятта келгендей Алла субханаһу ва тааля не деді? Ва қала раббукум удууни астаджиб лакум. Раббыларың маған дұға қылыңдар деп айтты. Дұға қылсаңдар жауап беремін деді. Иннал ладина йастакбируна ан ибадати сайадхулуна жаһаннама дахирин. Ал кімде кім маған ғибадат қылудан бас тартса, онда жаһаннамға қор болған күйде кіреді деді. Яғни Аллаһ Тағала осы аятта аяттың ләбізімен келіп тұр. Дұға қылуға бұйырды,
Және дұға қылудан бас тартқанда, яғни дұға қылуды ғибадат деді. Ал егер сол ғибадаттан, яғни Аллаһқа дұға қылудан бас тартса, жаһаннамға қор болған күйде кіреді деді. Сондықтан дұғаны Аллаһтан басқаға жасау бұл ғибадат. Бұл қазіргі таңда имекеңдер, молдалар жаман қылып көрсететіндей сәләфилердің немесе өзі ойдан шығарып алған уахабилердің айтып жатқан сөздері емес, Ибн Теймияның да, Мухаммад Абдул-Вахаптың да, Ибн Баздың да, Усейминнің де, Әл-Банидің де айтып жатқан сөз емес. Бұл Құранда келген сөз. Пайғамбар хадисте айтып кеткен сөз. Пайғамбар сонда уахаби болғаны ма? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адасып кеткені ма? Аллах сақтасын. Ол күпірге алып барады ондай сөздер. Ондай сөздерді айтудан сақтаныңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам деді: "Ад-дуау хуал ибада." Дұға ол ғибадат деді. Басқа бір әлсіз риуаятта ад-дуа мухул ибада. Дұға ғибадаттың бал қаймағы негізі деді. Баракаллаху фикум. Бірақ ол әлсіз риуаят. Одан да күштірек риуаятта пайғамбарымыз не деді? Ад-дуа хуал ибада. Мағынасы жағынан да, иснады да жағынан да күштірек риуаятта пайғамбарымыз не деді? Дұға ол нағыз ғибадат, ғибадаттың өзі деді. Пайғамбарымыз аль-хаджу арафа деді. Қажылық ол арафат деді. Яғни арафат қана емес, қажылықта жасалатын амалдардан, арафатта тұру ғана емес, бірақ арафатта тұру қажылықтың рүкіндерінен. Кімде кім арафатта тұрмаса, онда оның қажылығы жоқ. Сол сияқты кімде кім Аллаһқа дұға қылмаса, немесе Аллаһтан басқаға дұға қылса, оның құлшылығы жоқ. Сондай көрінісе пайғамбар дұғаны теңеп отыр ғибадатқа. Бұл дұғаның ұлықтығына, ең ұлық құлшылықтардың бірі екендігіне бірде бір дәлел болып табылады. Аллаһ тағала айтқандай: "Уайабудуна мин дуниллахи ма ла йадурруһум ва ла йанфаъухум." Олар өздеріне пайда бермейтін де, зиян бере алмайтын да бір нәрселерге, Аллаһтан өзгелерге құлшылық етеді дейді. "Уайақулуна хаулаи шуфааууна индаллах." Олар құлшылық етулеріндегі басты себеп не екен? Олар Аллаһтың алдында біздің шапағатшыларымыз деп айтады екен. Сол олар шапағатшы болу үшін оларға құлшылық етіп жүр. Құл атунаббиуна Аллаһа бима ла яъламу фис самавати ва ла фил ард. Айтыңдар дейді. Сендер Аллаһ аспанда және жерде білмейтін нәрсені Аллаһқа хабар беріп тұрсыңдар ма дейді. Кім айтты сендерге олар шапағатшы деп? Аллаһ тағала ол нәрсені білмейді екен. Сонда сендер Аллаһ тағала білмейтін нәрсені Аллаһқа хабар беріп жатсыңдар ма дейді. Субханаху ва тааля амма юшрикун. Аллаһ тағала олардың айтып жатқан сөздерінен де және олардың құлшылық етіп жатқан нәрселерінен де пәк. Баракаллаху фикум. Юнус сүресінің 18-ші аяты. Екінші ширктің түрі айтады: "Ва нау сани ширкун асгар ла юхриджу мин аль-милла." Кіші ширк дейді, адамды діннен шығармайтын кіші ширк дейді. "Лакиннаху янқусу тавхид." Алайда ол тавхидты кемітеді. وَهُوَ وَسِيلَةٌ إِلَى الشِّرْكِ الْأَكْبَرِ. Және ол үлкен ширкке жетелейтін ширктің түрі, күнәнің бір түрі. وَهُوَ قِسْمًا. Ширк, кіші ширктің өзі екіге бөлінеді екен. Біріншісі الْقِسْمُ الْأَوَّلُ شِرْكٌ ظَاهِرٌ عَلَى اللِّسَانِ وَالْجَوَارِحِ وَهُوَ أَلْفَاظٌ وَأَفْعَالٌ. Ширк ظاهر болып екіге, ظاهر және خفي болып екіге бөлінеді екен. Біріншісі айтады: Al-qismul awwal shirkun zahir. Anık болған ширк, кіші ширк. Ол екі жолмен болады екен. Тіл арқылы, тіл сөздер арқылы және істер арқылы. Fal alfazu kal halifi bi ghayrilla. Сөздер арқылы тілден кететін кіші ширктің түрі, мысалы Аллаһтан басқамен ант ету. Баракаллаху фикум. Қала саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарымыз хадисте не деді? "Мен халафа би гайрилла фақад кафара ау ашрак." Кімде кім Аллаһтан өзгемен ант етсе, күпір келтірді немесе ширк жасады деді. Термизи риуаят еткен хадис, бұл хадисті имам аль-хаким сахих деген. "Ва қаули ма шаа Аллах ва шиит." Дәл сол сияқты Аллах және сен қаладың деп айту біреуге, бұл да ширкте тілмен болатын кіші ширктен екен. قال صلى الله عليه وسلم لما قال له رجل ما شاء الله وشئت قال أجعلتني لله ندا قل ما شاء الله وحده. Бір кісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам келіп, Аллах және сен қаладым деген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам оған не деді? Сен мені Аллахқа теңестіріп қойдың ба? Аллахқа мені серік қылып қойдың ба? Бәлки Аллах өзі қалады деп айт дейді.
Олай болмайды, сен Аллах өзі ғана, жалғыз өзі қалады деп айт дейді. Насаиде келген хадис. Баракаллаху фикум. Ва қаули лаула Аллаху ва фулан. Немесе Аллах және пәленше болмағанда деп айтудың өзі бұл тілде болатын кіші шіріктердің көріністерінің бірі екен. Ва сауабу ан юқал, дұрысырағы былай айтылу керек дейді. Маша Аллаху сумма шаа фулан. Аллах қалады, сосын барып пәленше қалады деп айту. Walaulallahu thumma fulan, Allah bolmaganda sosun bar palinchi bolmaganda deb aytu dursraq deydi. Li anna thumma, ütkene thumma degen lafız tufidu tartiba thumma at-tarahi, tartibta tartibta mengzeydi deydi. Wa taj'alu mashi'atal abdi tabi'atan li mashi'atil, yani kuldun qalawun Allah'tın qalawunan kiyin koyat deydi. Al waw men aytsa Маша Аллаху ва фулан, немесе лаула Аллаху ва фулан десе, Аллахпен теңестіріп қояды. Баракалла фикум. Дахала Омар ва Зейд десеңіз, мысалы, Омар мен Зейд үйге кірді. Омар және Зейд үйге кірді. Бір уақытта кіруі мүмкін. Тең деңгейде кіруі мүмкін. Яғни вау деген иштирок, мутлақ иштирокты береді. Ал сумма деген ол тақиб, тарахи тәртіпті береді. Яғни кейін жасалады. Мысалы, дақала Омар, сумма Зейд десеңіз, Омар кірді, сосын барып Зейд кірді десеңіз, онда Омардың бірінші кіргендігін, Зейд оның артынан еріп келгендігін береді. Ал уау болса, ол мутлақ иштирокты береді. Баракаллаху фикум. Сосын айтады, Аллах тағала айтқандай, "Ва ма таша'уна илля ай яша Аллаху Раббул аламин." Такуир сүрісінің 29-шы аятында сендер әлемдердің Раббысы Аллах қаламайынша қалай алмайсыңдар дейді. Ва мал вау, ал вау харпы болса, фахия лимутлақил жамъ уа иштирок, иштирок яғни бір нәрседе серіктестікті береді дейді. Сол нәрсенің мағынасына сілтейді дейді. Ла тақтади тартибан ва ла тақибан, тәртіпті де кейін орын алуды да қамтымайды дейді. Шарт етпейді дейді, талап етпейді. Мислуху ва мислуху қаулу мәли илляллаху әнт. Мысалы, біреулердің былай айтатындары бар. Менің Аллахтан және сенен басқа ешкімім жоқ деп айтады. Ва хаза мин баракатиллахи ва баракатик. Немесе біреулер айтады, бұл Аллахтың және сенің берекең себепті деп айтады. Бұл дұрыс емес, баракаллаху фикум. Негізі дұрыс сұрағы жоғарыда айтқанымыздай сумма мен айтылуы, сосын содан кейін барып деп айтылуы дұрысырақ. Менің Аллахтан, сосын барып сенен басқа ешкімім жоқ деген сияқты, немесе соған ұқсаған Аллах қалады, сосын барып сен қаладың Аллах болмағанда, сосын барып сен болмағанда деген сияқты сөздерді айту осы дұрысырақ. Егер осылай айтатын болсаңыз, онда тілден кететін кіші шіріктен сақтанған боласыз. Баракаллаху фикум. وَمَا الْأَفْعَالُ ал іс-әрекеттерде амал жүзінде болатын кішіліктің түрлері мысалы айтады فَمِثْلُ لُبْسِ الْحَلْقَ وَالْخَيْتِ لِرَفْعِ الْبَلَاءِ أَوْ دَفْعِهِ сақина тағып алу немесе жіп байлап алу не нәрсе үшін لِرَفْعِ الْبَلَاءِ أَوْ دَفْعِهِ бәлелерді сынақтарды, ауруларды кетіру үшін немесе емдеу үшін. Бізде мысалы баяғыда көзге теріскен шықса, Аллах сақтасын, қолға жасыл немесе тағы да басқа түсті жіптерді байлап қояды. Немесе жаңағыдай екі ернің шетіне ауру шықса, жаңағыдай жара шықса, есектің жүгенін барып не қылады? Жүгендік деп айтады ол ауруды. Жүгенін барып кигізіп көрсетеді сол ауруды кетіру үшін. Неше түрлі жаман ырымдар бар, олардың барлығы кіші шіріктің тарапынан, Аллах сақтасын. Айтады, фахаза, сосын айтады, ва митлу таалиқи тамаими хауфан мин аль-айни ва ғайриха, немесе бой тұмарларды тағып алу. Не нәрсе үшін? Көз моншақтарды тағып алу. Көз тиіп кетуден немесе тағы да басқа нәрселерден қорыққан себепті сол нәрселерді тағып алу бұл кіші шірікке жатады екен. Иза иътақада анна хазихи асбабун лирафъиль бала
au daf'ihi. Бұл кіші ширк болады қай жағдайда? Егер осы тұмарлар, бой тұмарлар, көз моншақтар, немесе қолға тағылатын жіптер, сақиналар осылардың барлығы басқа түскен бәлені кетіруге немесе алдын келетін бәлені тосуға себеп болады деп сенсе, бұл кіші ширк болады екен. Фахада ширкун асқар. Лянна Аллаха лам яджал хадихи асбабан. Өйткені Аллах Тағала бұл нәрселерді сол нәрселерден қорғауға себеп қылмаған. Кіші ширк, яғни Аллах Тағала себеп қылмаған нәрсені себеп қылу, бұл кіші ширкке кіреді екен. Амма айтады, ал егер дейді, ине тақада аннаху тадфау ау тарфау лбалаа би нафсиха, фахада ширкун акбар ли аннаху тааллақа би ғайриллах. Ал кімде кім осы нәрсе бой тұмар болсын, көз моншақ болсын, жіп болсын, сақина болсын, осы нәрселер өздігімен бәлені кетіреді, өздігімен бәлені алыстатады деп сенсе, себеп емес, ол өздігімен сол нәрсеге құдіретті деп білсе, ол үлкен ширк жасаған болады. Өйткені ол жүрегін Аллахтан өзгемен байлап қойды. Бірінші мен екіншінің айырмашылығы, үлкен ширк пен кіші ширктің айырмашылығы сенімде екен. Кімде кім жай ғана себеп деп білсе, ол кіші ширк жасаған болады. Өйткені Аллах жасамаған себепті себеп қылды. Ал кімде кім сол нәрсенің өзі сол бәлелерді кетіруге құдіретті деп сенсе, онда ол үлкен ширкке түскен болады. Ислам дінінен шығып кеткен болады, Аллах сақтасын. Енді кіші ширктің екінші түрі, біз бұл бірінші түрін айттық. Ашық жасалатын ширк, тілде және іс-әрекеттерде ашық көрінетін ширк. Кіші ширктің түрі. Екіншісі, Әл-қисму сәни мина ширкел асғар ширкун хофи. Ширк хофи деп айтылады. Жасырын ширк. Ва хуа ширку фил ирадати ва ният. Жасырын ширк қай жақта, қалай болады екен, қалай көрініс алады екен. Ниеттерде, қалауларда. Кардия и ва сума. Мысалы, бір амалды адамдар көру үшін, немесе адамдар естісін, мені мақтасын деген жаман ниеттермен, пиғылдармен, жаман қалаулармен, төмен болған қалаулармен жасау, бұл кіші ширкке жатады екен. Кан яъмала амалан мимма йутақарру би илалла юриду бихи санаан наси алейх. Мысалы, Аллахқа жақындататын бір амалдар, намаз болсын, ораза болсын, зекет болсын, садақа болсын, сол сияқты амалдарды адамдар көрсе екен, сол себепті мені мақтаса екен, немесе адамдар менің осы бір жақсылығымды естіп, маған бір мақтау сөздерін айтса екен деген сияқты нәрселерді ниет ету, бұл жүректе болып жатқан, ішкі дүниеде болып жатқан жасырын ширкке кіреді екен. Аллах сақтасын. Каннаху юхсину салатаху ау йатасаддақу ляджли ан юмдаха ва юсна алей. Мысалы, біреулер даусын әдемі қылып оқығысы келеді адамдар мақтау үшін, немесе садақа жасайды адамдар мақтау үшін. Ау йаталаффазу биззикри ва юхсину саутаху биттилавати ляджли ан юсмиаху ан-нас. Немесе зікірлерді, немесе тағы да басқа нәрселерді көркем дауыспен айтады адамдар оны мақтау үшін. Фаюсну алейхи ва яхмаду. Адамдар оны мақтау үшін, оған бір жақсы сөздерді, марапат, қошемет сөздерді айтау үшін жасайтын болса, бұл ширкке кіріп жатыр. Неге ширкке кіріп жатыр? Жасырын ширкке айналып жатыр. Ва рияу иза халата аль-амала абталаху. Ал рия және сума, рия дегеніміз көру үшін істеу, біреулер көру үшін істеу. Сума дегеніміз біреулер есту үшін, сол арқылы мақтау үшін істеу. Егер осы нәрсе арқылы бір амал жасалатын болса, рия немесе сум арқылы бір амал жасалатын болса, сол амал жойылып кетеді, жоқ болады. Қала Аллаху Тааля, Аллах Тағала айтты, «Фәмін кәна ярджу лиқа раббих», кімде кім Раббысына жолығуды үміт етсе, «Фәл яғмәл амалан салиха», салихалы амал жасасын деді. Құран сүннетке сай амал жасасын, ықыласты түрде амал етсін, сүннетке сай амалды жасасын деді. Амалды жасап қойғаннан кейін сол амалды жасау барысында немесе жасап қойғаннан кейін амалды жойып жіберетін нәрседен сақтану керек адам. Сол үшін Аллах Тағала не дейді? Уәлә юшрик би ғибадати роббихи ахада. Және сол құлшылық етуінде Аллахқа, яғни Раббысына ешкімді және еш нәрсені серік қоспасын деді. Кәф сүресінің 110-шы аяты. Ва қала ан-набийю саллаллаһу алейхи ва саллям, пайғамбар сасам айтты: Ахвафу ма ахафу алейкум ширкул асғар. Мен сендерге ең қатты қорқатын нәрсе мол кіші ширк деген екен. Қалу я расулалла, сол кезде сахабалар айтады:
Ва Аллахтың елшісі, ва ма ширкул асғар, кіші ширк деп жатқаныңыз не дейді? Жете Паймаршасам айтады, әр рия, кіші ширк деген бұл рия. Көз бояушылық. Аллах сақтасын. Бұл хадисі имам Табарани және имам Аль-Бағауи риуайт еткен. Баракаллаһу фикум. Сосын айтады, ва минху аль-амалу ли аджли тамаи ад-дунйяви. Кәмен яхуджу ау юаддину ау яуму нас ли аджли аль-мал. Және кіші ширктің бір көрінісі ол жасырын ширктің бір көрінісі не екен? Дүниені дәмедету. Адамдардың қолындағы ақшаны малды қалау. Мысалы, қажылық жасаса да, азан айтса да, азан шақырса да, адамдарға иман болса да, яғни бір дүниеге жету мақсатында істейтін болса, бұл жүректе ішкі дүниеде болып жатқан жасырын кіші ширкке жатады екен, Аллах сақтасын. Ау йатааллямул илма шаръи ау йуджахиду ли ажли ман, немесе шариғи білімді, немесе Аллах жолындағы соғысты бір малға жету үшін, бір мансапқа, билікке ие болу үшін істейтін болса, ол да ширктің түріне жатады, кіші ширктің түріне жатады, жасырын ширкке кіреді. Қала Нәбиі саллаллаһу алейхи ва саллям, сол үшін пайғамбарымыз не деді? Таиса абдуддинар, динардың құлы қор болсын деді. Ва таиса абдуддирхам, дирхамның құлы қор болсын деді. Динар дирхам дегенім, және алтын мен күмістің құлдары қор болсын деді. Таиса абдул хамиса, таиса абдул хамила, матаның мал мүліктің дүниесі қор болсын деді. Енді оты ярады, берілсе разы болады, ва ин лам ята сахиб, ал берілмесе ашуланады деді. Бухариде келген хадис. Яғни пайғамбарымыз салсам осыларды, яғни дүние қоңыздарды пайғамбарымыз құл деп айтып жатыр. Яғни ол діннен шығарып жіберетін құлдық емес, бірақ адамның таухидіне нұқсан келтіретін, ерекше орасан бір зиянын беретін құлдықтың түрі екен. Аллах сақтасын. Сол үшін пайғамбарымыз салсам не деді? Хадистерде айтқандай, ол ширк деді, қараңғы түнде кетіп бара жатқан қара құмырсқаның ізінен де жасырын. Ойлаңыз, қараңғы түнде, қараңғы бөлменің ішінде, қара тастың үстінде кетіп бара жатқан қара құмырсқаның ізінен де жасырын. Сіз қараңғы түнде, қараңғы бөлменің ішінде не бар екенін көрмейсіз. Үлкен бір зат тұрса да, ол қара зат болатын болса, сіз оны байқамайсыз. Ал қалайша енді сол қара зат кішкентай болған құмырсқа болса, ол құмырсқаның ізіндей болса, оны көру мүлде мүмкінге соқпайды. Яғни солай адамның жүрегіне кіреді екен. Баракаллаһу фикум. Сондықтан адам әрдайым өзін риядан, сумадан тазалап тұруы қажет. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям үйреткен дұғаны айтып тұруы қажет. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Аллахумма инни аузу бика ан ушрика бика ва ана аалам ва астагфирука лима ла аалам. Аллах тағала, мен біліп тұрып, саған ширк қосудан пана тілеймін сенен. Саған сынамын дейді. Және білмей ширк жасап қойған болсам, содан кешірім сұраймын дейді. Аллахумма инни аузу бика ан ушрика бика ва ана аалам ва астагфирука лима ла аалам. Осы дұғаны айтып жүрген қарайым. Сол үшін пайғамбарымыз не деді? Кімде кім осы дұғаны айтатын болса, Аллах тағала оның бойында ширктің үлкенін де, кішісін де, ашығын да, жасырын да барлығын кетіреді деген мағынада пайғамбарымыз қуанышты хабар айтқан, осы зікірді айтып жүрген адамдарға қатысты. قال الإمام ابن القيم رحمه الله إمام ابن القيم رحمه الله بلاي ديوايت تديده وأما الشرك في الإرادات والنيات فذلك البحر الذي لا ساحل له وقل من ينجو منه نيеттерде қалауларда болатын ширкке келсек дейді ол жағасы жоқ теңіз сияқты дейді және одан аман қалғандар өте аз адамдар дейді فمن أراد بعمله غير وجه الله ونوى شيئا غير التقرب إليه وطلب الجزاء منه فقد أشرك في نيته وإرادته. Сондықтан кімде кім Аллах үшін жасалатын амалды Аллахтан басқа біреуге арнаса, және Аллахтан басқа біреуге жақындауды үміт етсе, және сол нәрседен бір сауап күтсе,
Аллах тағалаға ниет бабында, қалау бабында шер қосқан болады деді. Вал ихлас және ихлас бабында шер қосқан болады деді. Вал ихласу ан юхлиса лиллахи фи афалихи ва ақвалихи ва ирадати ва ниети. Ал ихлас дегеніміз адам істерінде, сөздерінде, қалауларында Аллахқа ғана құлшылық ету. Баракаллаху фикум. Сол үшін Ыбырай атамыз не деді? Бір Аллаға сыйынып кел балалар оқылық. Оқығанды көңілге ықласпен тоқылық деді. Яғни бір Аллаға сыйынып деген сөзінің өзі Ыбырай атамыздың бұл таухид. Баракаллаху фикум. Таухидке жатады. Бір Аллаға сыйынып деп жатыр. Яғни ықласты түрде тек Аллаһқа ғана құлшылық етуіміз керек біздің. Сосын айтады, وَهَذِهِ الْحَنِيفِيَّةِ مِلَّةُ إِبْرَهِيمِ أَلَّتِي أَمَرَ اللَّهُ بِهَا عِبَادَهُ كُلَّهُمْ. Міне осы нәрсе, яғни Аллахқа ғана ықыласты түрде құлшылық ету, Аллах тағала бұйырған Ибраһимнің бір құдайшылдық діні екен. Және құлдарының барлығынан осы нәрсені қалаған. Яғни Ибраһимнің бір құдайшылдық дінінде үмбетінде болды. Аллах тағала барлық құлдарынан қалаған және памешасамды және оның үмбетін сол бір құдайшылдық дінге еруді бұйырған. وَلَا يُقْبَلُ مِنْ أَحَدٍ غَيْرُهَا. Және осы бір құдайшылдықтан басқа ешбір амал адамдардан қабыл етілмейді. وَهِيَ حَقِيقَةُ الْإِسْلَامِ. Бұл исламның шынайы көрінісі. Яғни бір құдайшылдық исламның шынайы көрінісі. كَمَا قَالَ تَعَالَى. Аллах тағала айтқандай, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Кімде кім исламнан басқа дінді қаласа, ол одан қабыл етілмейді және ол ақыретте шығынға ұшырағандардың, қасіретке ұрынғандардың қатарынан болады дейді. Али Имран сүресінің 85-ші аяты. وَهِيَ مِلَّةُ إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامِ الَّتِي مَنْ رَغِبَ عَنْهَا فَهُوَ مِنْ أَسْفَهِ السُّفَهَا. Бұл бір құдайшылдық дегеніміз, бұл Ибраһимнің мілеті діні дейді. Кімде кім одан бас тартса, ол ақымақтардың ең ақымағы дейді. Аллах тағала айтқандай, وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَ. Расында Ибраһимнің дінінен, Ибраһимнің мілетінен тек өз-өзін ақымақ қылған адам, сондай ең топас адам ғана бас тартады дейді. Баракаллаху фикум. Ибн Қойымның рахимаулла сөзі аяқталды. Ибн Қойымның рахимаулла бұл сөзі Әл-Джауабул Кафиде келтірілген сөз. Сосын шейхіміз қорытындылап айтады. Ятахалласу мимма марра анна хунака фуруқан байна ширкил акбари вал асғари ва хия. Осы айтып өткен сөздерімізден келесіде қорытынды жасасақ болады деді. Үлкен ширк пен кіші ширктің арасында келесі айырмашылықтар бар дейді. Олар дейді, біріншісі Аш-ширкул акбар юхриджу миналь милля, ваш-ширкул асгару ла юхриджу миналь милля, лакиннаху янкусу ат-таухид. Үлкен ширк ол адамды діннен шығарады. Ал кіші ширк болса адамды діннен шығармайды, бірақ таухидті кемістеді. Таухидке нұқсан келтіреді. Екінші айырмашылық, аш-ширкул акбар юхалладу сахибуху фин-нар, ваш-ширкул асгару ла юхалладу сахибуху фиха ин дахалаха. Екінші айырмашылық, үлкен ширк жасап өткен адам тәубе етпей өтетін болса, онда ол тозақта мәңгі қалады. Ал кіші ширк жасаған адам егер тәубе етпей өтсе де, Аллах қаласа оны кешіреді, қаламаса тозақта жазалайды сол күнәсі үшін. Бірақ сол күнәсінен тазарып біткеннен кейін ол жәннатқа кіруі мүмкін. Жәннатқа кіреді. Яғни тозақта мәңгі қалмайды. Кіші ширк жасап өткен адам тозақта мәңгі қалмайды. Өйткені кіші ширк ол үлкен күнәлардан. Адам діннен шығарып жіберетін күнәлардан емес, ол үлкен күнәлардың қатарынан. Бірақ кейбір ғалымдар кіші ширктің өзінде Аллах тағала кешірмейтін ширктің қатарына кіргізеді. Сондықтан кіші ширк екен деп немқұрайлы селқос қарауға болмайды. Баракаллаху фикум. Кіші ширктен, үлкен ширктен қалай қорыққанымыз сияқты қорқуымыз қажет. Өйткені кіші ширк үлкен ширкке апаратын көпір. Аллах сақтасын. Яғни үлкен ширк жасаған адам тозақта мәңгі қалады екен, ал кіші ширк жасаған адам тозаққа кірген күннің өзінде мәңгі қалмайды. Үшінші айырмашылық, аш-ширкул акбар юхбиту джамиал амал, ва ширкул асгару ла юхбиту джамиал амал, ва иннама юхбиту рияа, ва иннама юхбиту рияу вал амалу ли аджли ад-дунья ал-амал аллази халатаха халатаху факат.
Үлкен ширк бүкіл амалдарды жойып тастайды. 50 жыл намаз оқып келіп, Аллаһтан басқа бір кесенеге барып дұға қылса, 50 жыл оққан намазы жоқ болды. Бір күнде, бір пәсте, бір сәтте. Бүкіл амалдары шаң тозаңға айналды. Ширк жасаған адамның, үлкен ширкке барған адамның бүкіл амалы жойылады. Ал кіші ширк жасаған адамның бүкіл амалдары жойылмайды. Бірақ сол кіші ширк жасап жатқан кезінде, мысалы, амалды адам үшін жасап жатыр. Адамдардың мақтауы, адамдардың сөзі үшін жасап жатыр бір амалды, сол амалы қабыл етілмейді, сол амалы жойылады. Яғни кіші ширк жасаған адамның сол кіші ширк амалы оның басқа амалдарына әсер етпейді, бәлки сол амалын ғана кемсітеді, Аллаһтың алдында қабыл етілмеген амалдарға айналдырады. Сол кіші ширк араласқан амал ғана қабыл етілмейді, қалған амалдарына өтпейді, яғни әсері. Төртінші айырмашылық: аш-ширкул акбар юбиху ад-дама вал-мал, ва аш-ширкул асғар ла юбихухума. Үлкен ширк жасаған адамның малы қаны адал етілсе, кіші ширк жасаған адамның қаны да малы да адал етілмейді. Және бұл адал ету, пәленшенің малы қаны адал деп бір үкім шығару, ол жеке адамдардың ісі, шаруасы емес. Онымен мемлекет басшылары, патшалар және шариғи соттағылар айналысады. Барақал фикм, ал біздің қаяны қарапайым халықтың ол жерде ешбір үлесі жоқ. Барақал фикм, осымен шейхтің осы екінші тарауда айтқан сөздері аяқталды. Аллаһ субхана тағала барша үмбетті, соның ішінде қазақ елін Аллаһ субхана тағалаға біліп және білмей серік қосып қоюдан сақтасын. Біліп жасаған ширктері болса, Аллаһ тағала кешірсін. Білмей жасаған ширктері болса, Аллаһ тағала оларды кешірсін. Ал біліп тұрып жасаған ширктерге барудан Аллаһ тағала сақтасын. Және біліп жасап қойғандары болса, оларға тәубе етуді, осы дүниеден бір құдайшыл муахид болған күйде Аллаһқа оралуды Аллаһ субхана тағала барша мұсылмандарға, соның ішінде қандастарымызға нәсіп етсін. Аллаһ субхана тағала дұғаларға, тілектерге жауап беруші. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфируку ва атубу илайк.